Сәлем, балақай! Бүгін саған Өрмекші Боби ертегісін оқып беремін. Ертегі әлеміне саяхат жасауға дайын болсаң, кеттік. Ертеде өрмекшілердің белі болмаған екен. Өрмекші Боби өте семіз болыпты. Ол қашан көрсең тамақ жеп жүретін, өзі домалақ доп сияқты еді. Бір күні Боби балалары Мими және Тонимен бірге орманға барды. Сол кезде бір жұлдыз құрттың оң жақ ауылға қарай кетіп бара жатқанын көрді. Қайда кетіп бара жатырсың? Мені көрші ауылға қонаққа шақырды. Соған бара жатырмын. Деп айқайлады да, жұлдыз құрт әрмен қарай кете барды. Боби көп ұзамай сол жақ ауылға қарай кетіп бара жатқан шегірткені байқады. Ал сен қайда асықтың? Мен сол жақ ауылға тойға бара жатырмын. Кешігіп қалсам, ұят болады. Жүгіремін. Уақытында жетуім керек. Боби мұрнымен иіскеп көрді. Оң жақ ауылдан дәмді тауықтың иісі шықса, сол жақтан ыстық балықтың иісі келді. Тамақтың иісі шығып тұр. Мен де тойға барғым келеді. Деді Боби. Бірақ оны ешкім шақырмаған, ал тойдың қашан басталатынын білмейді. Боби біраз ойланды да, былай деді. Мен бір айла таптым. Боби ұзын әрі мықты жіпті алып, беліне байлады. Жіптің бір ұшын Мимиге, бір ұшын Тониге берді. Сен оң жақтағы ауылға бар. Ал сен сол жақ ауылға бар. Тамақ дайын болғанда жіпті тартыңдар. Солай мен екі тамаққа да үлгеретін боламын. Мими оң жақтағы ауылға жүгіріп кетсе, Тони сол жақтағы ауылға кетті. Ал Боби орманда отырып біраз уақыт күтіп қалды. Кешке екі ауылда да той бір уақытта басталды. Мими де, Тони де жіпті бір мезетте тартқылай жөнелді. Жіп Бобидің белін қатты қысып қалды. Тоқтаңдар, тартпаңдар. Болды, тоқтат, белім үзіліп кетеді. Боби қанша айқайласа да, балалары алыста болғандықтан оны естімеді. Жіпті тарта бергесін, Бобидің белі өте жіңішке болып қалды. Содан бері барлық өрмекшілердің басы семіз, денесі семіз, ал белі жіп жіңішке екен. Міне, ертегіміз осымен аяқталды. Бұл ертегі бізге мынаны үйретеді. Ашкөз болуға болмайды. Бір тойдың ғана тамағын жесе де, Боби тоқ болар еді. Ал ол, өкінішке қарай, бәрін бірден қалады. Ұйқың тыныш болсын, балақай. Қайырлы түн. Жайлап қонады түнге. Көзіңді жұмған кезде естіледі іштегі үнде.